Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Нұрдәулет. Бүгін қазір сіздермен бірге Shadow Fight ойын ойнаймыз. Мен кеше деген ойнап қойғам. Фигурның жартысына келдім уже. Фигурымды келгеніне қуаныштымын өзім. Кеттік, соғысқа шығамыз, турнирға ма? Турнирға шыға беруге. Қатты турнирға шығып жатыр. Вор, ұрлықшы ғой, ұрлықшы, ұрлықшы ғой. Ойбай, сен сияқты тырнақ, тырнағын алмайсың, сояу болып қалмайсың ғой, бірден өлтіріп саламын. Кет бар, сояудай ғой. Че это, тырнағыңды алмайсың ба? Сен тырнағыңды алмайтын сияқтысың ғой. Ешкім алмайтын сияқты ғой тырнағын. Че это, да ғой, тырнағың ал, бұл тез тырнағыңды, тырнағын сояудай болып кетті. Осыны мен тырнап жүргім келеді. Темір ғой, ужас, тырнағың деген темірден кеткен. Ай, достар, кешіріңіз, тормозить етіп қалып, тормозить етіп қалады. Вот, кешіріңіздер, тормоз ұстап қалады, осындай бар, тормоз ұстап қалатындар. Жек көремін мұндай тормоз ұстап қалады ғой. Мен бірақ, мен телефонымда сондай болып тұр, ошибка болып, білмеймін әйтеуір. Басын жазу керек па? Басын жазайын десем, просто басынан рестарт жүремін. Сол үшін басынан бастан хотя бы Титанға дейін жетеші или Врата Тенейді дейін, сосын барып өшіремін. Қуып жатыр, кешіріңіздер. Телефоннан да, иә, недостаточно ғой, сол үшін папкадан да. Кеттік. Біз қазір ғана ворд ойнадық, иә, турнирде ойнадық қайтадан. Испытание, испытаниеда мықтымын ғой. В этом бою противник передает сопернику эффект. Өлтіре беремін, оқымаймын достар. Ой, кім еді? Гадюка. Давай, ал. Жетсін, келе жетсін бе? Ай! На, на, на тебе. На, получай. На. Кет бар. Жоғал бар. Жоғалып кет бар үйіңе. Айбай, мен қадады ғой анау. Не деген удар, қыз болса да. Ударлар жынды ғой. Мен сияқты ғой. Неге ұл болып туылмады десеңіз, иә, достар. Неге ұл болып туылмады шынымен де? Вообще ұлға ұқсайды ғой мынау гадюка. Ұрып қояды мені. Мә, мен де ұра аламын осылай. Менде де бар жинексің. Так, жеңдім. 400 000 бір награда. Наградамыз. Опыт бітті, иә. Звездочка. Азар не үшін мынау аз екен? Темнота, сосын барып красный зонаға шықпау керек дейді. Темнота болады дейді. Қиын ғой, қуасың ба? Бас тимейді ғой. Темнота болады, сосын красный зонаға шықпау керек дейді. Кочевник. Качок деп қоймадым атын. Кочевник дегенше. Ай. Достар, міне, бұның чмо екен кочевник. Перфект жасаймын. Я перфект жасап тастадым, достар, прикинь. Мына мұз мынау қатып қалған ғой мына адамдар. Бұрынғы заманда, 502 жылы. Әне, йо, екі ақ удармен перфект жасап тастаған ба? Мә, жынды кеттім дегенде ударларым. Фук, фук деп кетті ғой. Біз қазір ана кровавый жнецімізді алайық. Сосын барып мынаған керек. Кровавый жнецпен күшті болады. Соны алайық. А то кровавый жнецті кете береміз. Ең астында сондай тұрады ғой. Қайда да ол? Астындағы. Міне, тяжелый косаргина. Ой, косаригама. Косаригама. Жол 4 миллион 500 мыңға жеткізу керек. Менің ойымша, көп деп ойлаймын. Ана аз болып қалды ғана. Түк емес болып қалыпты ғана ана. Бомба қойна, бомба. Қазір осылай ана испытание жеңеміз, достар. Енді бірақ мындай қарасаң, қиындау. Давай, қараңғы түседі. Абайла. Ё-моё, мықты ғой қараңғыдан. Ә, достар, мен жеңіліп қалдым. Блин, қараңғы болмағанда ғой, оп оңай болатын еді маған. Просто мен қараңғыдан түк көрмеймін. Солай ғой, мен жеңілетін, қараңғы болмаса болды. Ал, мына жеңдім ғой, қалай болса да. Достар, жеңдім. Үшінші раунд бар, ё-моё. Дальше үшінші раунд болғанын. Өйткені ол жеңді, мен жеңдім. Кім жеңді сонда? Дүш. Давай, ол мына жерде похож. Е, перфект, достар. Ема, перфект. Жасап тастадым. Прикиньте, достар. Перфект. Перфект жасадым. Ема, бірінші рет перфект жасадым. Ем, нормально. Жоқ. Оружие, магия 34-тен болу керек дейді. Точно оны шықпайды, мен 34 или 5. Біз қазір мынаны ала берейік, простойын. Менікі бірақ 34 қой, не үшін қиындатып жатыр? Мынаның бәрі 34, 35-ке иә жетеді. Тоқта, тоқта, тоқта. А, бұрынғы нелерімді ала беремін. Мыналарын ала беремін. Тяжелый нунчак. Блин. Бірақ бұлар очень жетілмейді. Мыналар. Мыналар өте жетіледі. Жоқ, бұлар емес. Мынау да емес. Тоқта, тоқта. Ой, ой, ой. Иә, біз қазір мынаумен шығайық, жаль, что. Ё-моё. Біз қазір қайтадан шыға берейік. Нормально болсын, мен нормально, нормальныйларда қарамын ғой. Кеттік. Кеттік онда, достар. Так, фурия. Фу, дым, фурия. Фурия. Сондай тебе. На. На тебе. Ойбай, мен ұрып қояды. Она фурия мықты ғой. Дыш, дыш. Ай, бум. Дыш. Ай! Шу ұрасың. Мықтысың ба, не ұрудан? Кел, ал. Ұрып қояды ғой мені өзінше. Мен де ұра аламын, менде де сондай ударлар көп жетіп жатыр. Ондай ударлар. Мына оружиені алып қойған баяғыда. Енді пистолетке ең жетін, пистолетке әлі жету қайда? Десеші, бауырым, не пистолет туралы айтып отырсың? Қазір мен саған астероид қондырсам, сен өліп түсіресің ғой, иә? Астероидпен қондырсам. Өліп түсіресің ғой, астероид әкесін. Сен жарылып түсетін шығарсың, сол үшін астероид қолданбадым. Астероидыңды. Әпсі өлесің сен. Точно айтайын. Я, 3 миллион енді ол аз ғой. Мына бигден тұр. Областқа шықпау керек, мынаған керек екен. Хотя болсын керек, жеңіп. Жеңе аламыз ба? Ойбай, қайтадан гадюка шықты мана. Неге ол бола салмады бұл, достар? Мә, неге ол бола салмады шынымен де? Йо, оружиесін құлаттым. Мә, жынды кеттім енді. Оружиесін құлата салдым. Кровавый жнеці бар екен, менде де бар. Ата күшті білесің ба, мен қазір ғана қолданған. Келесіде қандай видео түсірейін, сіздердің қолдарыңызда. Сіздер айтыңыздар комментарийға, бір любой видео түсірейін. Қандай видео түсірейін, айтыңыздар, мен сол видеоны түсірейін. Қандай видео түсірейін, комментарийға жазып кетіңіздер, айта беріңіздер. Бірақ қымбат қымбат, мен білмейтін ойындар емес енді, мегабайт жететін ойындар маған. Менде бірақ бар мегабайт қалды абақ, сол үшін маған сиятын нелер керек, видеолар, ой, видеолар деп, ойындар. Белка шыға керек деп, бағана да шықты ғой. Сосын гадюка да шықты. Гадюка бар, екі рет шықты, мынау да екі рет шықты. Блин, достар, мен ұра таяғымен, асыл таяғымен, асыл таяғымен. Шынымен ғой, достар, асыл таяғымен ұра керек. Сіздер қандай ойын ойнайсыңдар, мен сол ойынды ойнаймын. Айтыңыздар, қандай ойын ойнаймын, қандай ойын ойнасам болады. Сосын барып сол ойынды мен ойнаймын. Так. Сосын сол ойында не істеймін, сол туралы жазып кетіңіздер комментарийға. Мен соны обязательно оқимын. Обязательно жазып кетіңіздер, қандай ойын түсірейін, жазып кетсеңіздер, күшті болады. Ой, келесі уровеньге келдім бәсе, неге бермей жатыр деп қойсам. Енді соңғы уровень қалды. Мә, мынаны бәрін алмағансың ба? Достар, уровень келдім. Бә. 35-інші уровеньге. Нет, что-то мало ғой. 4 миллион, 4 миллион 800. Мынаны алайын, иә, алып алайын, алып алайын. Мына соңғы оружие ғой деймін, иә. Бұл мен білемін, оружие, жынды оружие негізінде, күшті. Мынаны Сигунға барғанда қолдану керек қой. Бұны Сигунға барғанда күшті, Сигунға барғанда қолдану керек қой. Сигунға қазірше мынаны кімге еді, соңғы охраннигіне барғанда қолдану керек. Ұмытқан. А, капитан, капитан шықты ма екен, білмеймін әйтеуір. Капитан ба, сондай сияқты. Массаж, а, плимаж ба, массаж деген естіп қалдым ғой. Біз қазір мына улучшить улучшить мынаны да, мына магияны да, астероид. Қазір осыдан бастап применить етейік, иә, применить, зачаровать етейік, прокачать дей ма, не дейтін, түсінбедім мен. Келесі видеода мен не түсіремін? Не это, Майнкрафт түсіремін келесі видеода, аса күтіңіздер. Келесі видеоны енді біраздан кейін ба, ертең бе шығарам. Өйткені мен көп видео түсіріп кеттім, сол үшін аз түсірейін деп ойладым. Осылай. А мен бүгінше екі видео түсіремін, тағы да артынан бүгін кешке ма, әйтеуір сол кезде Майнкрафт түсіремін. Майнкрафт күшті, Майнкрафт үй салғанбыз, содан түсіремін деп ойлаймын. В общем, сол ойнағанды айтайыншы, қазір ол тақырыпта емес қой. Соған недостаточно дейді, білмеймін. Кеттік енді, дауысқа шығайық. Осы соңғы видеом, ой, соңғы видеом емес, көп видеом бар әлі, 2019-да да шығаратын шығар. Так, не дейді мынау сүйгеніміз, көрейік. Генерал, найди мятежника, называющего себя князем. Каждый его сторонник должен быть пойман и казнен. Используй все, что сочтешь необходимым. Генерал екен ол бәсе, капитан. Повинуюсь, господин, господин. Я отправлю на его поиски своих лучших наемников. Они не подведут. Қазбайға шығу керек. Кім мықты екенін сынаймыз. Ей, что это? Что это? Қуама? Генералмен шығуым керекпін ғой? Или солардың охранниктері ма? Қуады ғой? Мен кімге шығарған? Бас дей ма, мен генералмен төбелесуім керекпін ғой? Қуады кішкене. Достар, жазып кетіңіздерші, не үшін аналармен төбелесіп жатыр, сіздер білесіздер ма, білмеймін әйтеуір. Осылармен шығарып жатыр. Бастар система. Олардың құлата саламын ғой. Бірінші таң алып қалдым. Генерал қайда сонда? Генералды шықпаймын ма, не генералмен или охранниктермен ғана төбелесің? Мынау соңғы оружие ғой. Анау мен ұстағанша, бағана ұстадым ғой. Сол ғой. Наемниктер көп қой. Наемниктер көп қой. Бағана да наемниктер тұр. Ешкім мені жеңе алмайды. Ха-ха-ха. Ал, не дейсің? Ұрып жатыр ғой. Ё-моё. Что это болған? Не помню. Не болып жатырсың да? Мен аналармен төбелесуім керекпін ғой. Комментарияға міндетті түрде жазып кетіңіздер, ма? Мен түсінбей отырмын. Мен генералмен шығуым керекпін ғой. Қуады екен ғой кішкене. Тыға беремін, на. На. Қуады екен ғой. Не үшін генералмен шықпаймын? Бәрі наемник қой. Наемник па, наемник па, ұмытып қалдым. Міне, достар, ұттым по-любому. Қалай болса да ұттым. Мынау да наемник, бәрі наемник па? Шмолар ғой. Ё-моё, мынау да тырнағына бағың ба? Фуй. Тырнағын қараңыздар, достар, темір ғой тырнағы. Тырнақтар қызық, тырнақтарын алмай ма? Тырнақтары өсіп кеткен. Мына рыстың тырнағы ғой. Көк деген, көк деймін. Ай бе, аяқтан ұрды ғой. Диш, диш, диш. Мынау асаның таяғына ұқсайды екен, иә? Мынасын алып тастасаң, ұшында алып тастасаң, соған ұқсайды. Бірақ онікі емес. Ұқсайды соған. Мен астероидтың қолданайын десем, қашып кетеді. Уже төбеге қарағаннан ақ соңғы наемник қалды. Наемник біт. Наемник біт. Аттары қызық. Наемниктер көп қой. Диш, диш, диш. А, онда сол генералдың несі ғой, наемнигі. Сонда мен кіммен шығардым? Генералмен шыға алмай, наемниктармен шығарды ма? Қуады екен ғой кішкене. Диш, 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 диш. Мә, ұттым ал наемниктарын. Не дейсің ал? Ұттым ал наемниктарын. Наемниктар. Ой, чё там? Ё, бәріне төбелесіп шықтым, сонда да 75 000 бердім. Чё так мало? Мен маған көмектесіп жатыр, рахмет. Енді қазір өзімен шығамын. Генералдың өзімен шығамын. Қуады екен ғой анау. Мен сенімен шығамын деп тұрсам, қаяқта бар чмо охранниктарын шығарып жүрің, өңкей наемниктарын білем, бұтыштарын шығардым. Білем ғой олар чмо екен. Қазір секундқа келдім уже, достар, соңғы охраннигі қалды. Дүш, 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 мына. Мына как будто не сияқты, стражалар ұстайтын ше, иә? Аңдып тұратын. Уже 18 минут өтті ма, достар, ойлаңыздар. Бағанан бері отырып, ё-моё, сонда бағана не істедік біз? Дауысын кішкене азайтып қойдым, просто мен шумнан менің дауысым естілмей қалады. Дүш, ё-моё, достар, мынау привидение ма, тимей қалды ғой суреткенім. Мен суреткенім тимей қалды. Ойлаңыздаршы, мен суреткенім тимей қалды. Тұрды да өзі. Осындайларды жек көремін, тұрады да, бірақ тимей қалады. Өзіне сұрау керек еді. Ё-моё, уже 20 минуттай болды түсіріп жатқаныма. Екінші раунд енді басталды ма? Жоқ. Какой там уже 20 минут енді болды. Не верю, не верю. Не верю уже. Қызықсып кетті. Диш, диш, диш. Ё, бастан тебеді. Ка ойбай, боқтайын деп отырмын, кешіріңіздер, боқтамай ақ қояйын, иә. Сіздердің көздеріңіз ұят болады, иә ма? Боқтамай ақ қояйын, Рамазан айы ғой, хотя боқтамай ақ қояйын, өйтіп боқтауға болмайды осы Рамазан айында. Тілектер орындалады дегенде. О, жеңдік, достар, генералды жеңдік. Ема, маршал деген награда берді, достар. Ё-моё, жеңдім мен, сегунға келдім. Бә, мә, я знаю, ты не шаришь побежденных, князь. Енді сегун невозможно ғой, достар. Осылай менің видеом аяқталды. Менің видеом ұзаққа созылып кетті деп ойлаймын. Енді қош, сау болыңыздар, аман болыңыздар.